Бірер күннен кейін дәл осы сахнада дәстүрге айналған Алматым үнкәрім менім ретро-фестивалі өтеді. Әншілер саундчекке келіп, соңы дайындықтарын пысықтап жатыр. Дәл осы репетиция концерттен де қызық болады. Азғана уақыт қалған ауқымды шараның дайындығы қызу жүріп жатуы қажет еді. Музыкалық фестивальге отандық жұлдыздармен қатар ресейлік Наташа Королева, Лайма Вайкуля және Валерий Сюткин сынды жұлдыздар хитлайнер ретінде келеді деп күтілуде. Мен қолымдағы қағазда әншілердің дайындыққа келу кестесі. Дәл қазір 2:35 минут кетті. Жоспар бойынша Арман мен Аша саундчекке шығатын уақыт. Бірақ жұлдызды жұптың қарасы да көрінбейді. Дегенмен бұл жағдай дайындыққа кері әсерін тигізіп жатқан жоқ. Алмас, фестивальға дайындық қалай болып жатыр? Негізі өздеріңіз көріп отқаныңыздай қызу өтіп жатыр. Біздің дайындықтарымыз мынау негізі осымен үшінші күн. Бірақ қолымда дайындық кестесі. Келмеген жұлдыздар да бар. Егер кешігіп жатса, оларға жаза бола ма? Иә, ертең гримеркін ішінде емес, далада ұстай тұратын боламыз оларды. Ренжімейтін шығар енді. Алталай жыл қатарынан Алматы Кәрменнің ретро-фестивалінің тұрақты жүргізушісі Нағима Есқалиева бар уақытын репетицияға арнауда. Өз ісіне тиянақты қарайтын халық әртісінің жастарға айтар ақылы бар. Я думаю, что нет, потому что... Менің ойымша жоқ, себебі әркімнің өзінің жұмысы бар. Олар барлық сценарийімен танысады, бірақ жастарға менің айтарым дайындыққа келу қажет. Алматы Кәрменнің шарасы дәстүрлі түрде бір тақырыпта өрбейді. Бірақ сюжет желісін шығармашылық топ қатаң құпияда сақтауда. 10 минуттық үзіліс жариялаған болатын, осы уақытта Рауаннан сұхбаттасып алайық. Рауан, кедергі келтірсем кешіріңіз, ас болсын. Бер жақтан. Тұрып, дайындық қалай болып жатыр? Қазір жетіп алайын. Келетін сәтті де сіздер білесіздер, келетін кезде. Иә, сездім ғой. Жалпы өздеріңіз көріп жатқанда мінекей дайындық өте қызу үстінде өтіп жатыр. Біздің жігіттер әлі мына жердің бәрін даже құрып та үлгерген жоқ, әлі құрастырып жатыр. Енді дайындығымыз өздеріңіз көріп тұрғандай, кейбір әншілер келіп үлгеріп жатыр, кейбіреулері әлі келіп үлгермей жатыр. Осы фестивалі бірінші рет жүргізіп жатсыз. Көңіл күйіңіз қалай, әсеріңіз қалай? Алматы моя первая любовь биыл үлкен бір сюжет ретінде, бір концерт ретінде болып жатыр. Сол үлкен бір сюжеттің мен басты рөлін сомдаймын. Бәрі сәтті өтеді деген ойдамын. Рахмет сізге. Рахмет, келіңіздер. Көріңіздер. Көңіл күйіңіз қалай, әсеріңіз қалай? Алматы моя первая любовь биыл үлкен бір сюжет ретінде, бір концерт ретінде болып жатыр. Сол үлкен бір сюжеттің мен басты рөлін сомдаймын. Бәрі сәтті өтеді деген ойдамын. Рахмет сізге. Рахмет, келіңіздер. Көріңіздер. Жала жапты деп әзілкеш Нұрболхан Шарапов пен журналист Бибігүл Дәулетбек қызын сотқа берген тележүргізуші Ләйлә Сұлтанқызы ісінің екінші тыңдалымы неге кейінге шегерілді? Оған бару керек, адам қорықпау керек. Шулы оқиға бүгінде қалай өрбуде, тараптар не дейді? Қылмыстық құрам жоқ бұл жерде. Әңгіме сода болып тұр, әңгіме бейбіт емес.